Бұл ревю біз әрі қарай жалғастырамыз. Қазақтың бір туар азаматы Батырхан Шүкенов дүниеден озғалы, қабырғасы қайысқан жұрттың есін жиғаны енді ғана. Арыстай тұлғаның Америкада тұратын экс-жұбайы Екатерина мен ұлы Мақсұт Андрей Малаховтың «Пусть говорят» бағдарламасына қонаққа барған болатын. Шоқтай бықсыған дау осыдан кейін лаулай жөнелді. Жұлдызды көкте ерте сөнген талант иесінің артында қалған жалғыз тұяғы Мақсұт Шүкенов Америкада білім алады. Батырхан азаматтық некедегі әйелінен туған ұлын жан дүниесімен сүйген дейді білетіндер. Малаховтың кешіне мұхит асып келген әншінің екі жұбайы бағдарламадан кейін батырдың өнерін пір тұтар көптің сынына қалды. Маған тек көмек керек, достарымның моральдық қолдауы. Егер бұл мәселелерді қазақтың баймырзалары еститін болса, көмек қолын созатын шығар деген менде ой болған. Меценаттар Мақсұтқа қол ұшын берсе болды, мен өзімді асыра казахской элиты. Батырханның тұлға болып өсеуіне тікелей атсалысқан Бибігүл Төлегенова Екатеринаның сөзіне ашулы. Ел анасының айтуынша әншінің әйелі ұлы арқылы оның тек қаражатын жаратып келген. Батырхан дүниеден озып қоржын аузы болғанда Екатерина ханым осы адамдарға шарасыз барып отыр дейді. Оған ақша береді. Дүниенің барлығы сол әйелдің қолында. Ол просто біліп алған, батырды бәріміз сыйлайды, бәрі жақсы көреді. Сөйтіп жылатсам қазақтар маған ақша жібереді. Сол шуға Америкада үш ауыз баланы асырай алмаса. Бұрын әншіден үздіксіз қаржы алып тұрған Екатерина Малахов алаңында біраз тақырыптың бетін ашты. Ресейлік танымал журналист өз бағдарламасын Шүкеновтің тағдырына байлап, рейтинг жасақсы келді деп ренжушілер де бар. Она мне сегодня звонила. Ол барлығын көрді, маған таңертең жылап хабарласып, бағдарламаны қалай бұрмалаған деп өкініш айтты. Мүмкін ол аздап артық сөйлеген де шығар, өйткені батырдың қазасынан кейін баламен жалғыз қалған Екатерина қатты күйзелісте болатын. Баласы мен анасы ақшта Екатеринаның құрбысының үйін паналауда. Шүкенов қорының директоры Олжас Мырза келешекте әншінің мұрасынан қомақты табыс түсіп жатса, оны ұлына арнамақ. Әрі лайықты пәтер алып беру жоспарларында бар. Жақында батырдың альбомы шығып, 90-да естелік концерті өтті. Ешкім ештеме сұрамайды, оларда барлығы жақсы. Қазіргі таңда тұрып жатқан баспанасының да жағдайы жаман емес. Мақсұттың оқуының да барлық сұрағы шешімін тауып, қаржының бір бөлігін Константин Миладзе төледі. Ер туған жеріне, асыл батырдың сынығы Мақсұт Шүкенов, туған жеріне табан тіресе қуанамыз. Арымнан жаным садаға деп, бар жақынына көмегін аямаған әншіге мыңдар алғыс айтады. Серік Ноянбайұлы, Ерлан Абдуалиев, ревю жаңалықтары.